Bismillahirrahmanirrahим. Бірақ біздің қазақтарда кейде асыра сілтеу болады. Бізде шариғат бойынша негізі біздің аталарымыздан, ескі аталарымыздан, Совет үкіметінің алды көрген аталарымыздан бұл нәрсе орын алмаған, бұл кейінгі уақыттарда орын алған, осы бір 100 жыл шамасын орын алған дүниелерден десек болады. Адамдар нан ұрсын деген ант ішу болып жатыр. Нан ұрсын деген ант ішу болмайды. Негізі шариғатта біздің аталарымыздың, Абайдың, Шәкәрімнің ұстанған жолдар бойынша олардың айтуымен де негізі ант ішіледі тек қана Алланың атымен. Бірақ енді біреу нан ұрсын деп жатса, оны күфірге шығарамыз ба? Егер айтып тұрған адам білмейтін болатын болса, оны жасамау керек екен, оны болмайды екен, білмейтін болатын болса, ол кәфір болмайды. Бірақ адам біле тұра Алламен ғана ант жасау керек, болмайды нан ұрсын деп айтуға, біле тұра, бірақ нан ұрсын деп айтатын болатын болса, сонымен ант ішуді ниет қылатын болса, онда ол ықтималдық